Құрметті оқырмандар, назарларыңызға батыр, би, әулие Жолбарыс Жылқайдарұлының туғанына 355 жыл толуына орай тұғыры тауды, рухы биік Жолбарыс би атты видео ақпаратты ұсынамыз. Жолбарыс Жылқайдарұлы 18 ғасырдың белгілі биі, батыры және шешені болған. Ол Жалайыр руының күшік тармағынан шыққан. Жолбарыс би ақтабан шұбырынды, Алқакөл сұлама кезінде елді қорғауда және елдің тұрақтылығы үшін күресте ерекше танылған тұлға. Елдің бостандығын қайтару мен тыныштығын қамтамасыз етуге үлес қосқан көшбасшы ретінде бағаланады. Жазушы драматург Ораз Исмайылұлының Шұбар ата Жолбарыс атты кітабы. Кітапта би атаның өмірі мен тарихи тұлғасын танытуға арнаған. Оның батырлығы, билік жүргізудегі әділдігі, әулиелік қасиеті, ел ішіндегі беделі мен халық жадындағы орны баяндалады. Ғалым, тарих ғылымының докторы, профессор, белгілі алаштанушы Мәмбет Қойгелдиевтің Жылқайдарұлы Жолбарыс би елінде кітабы Жолбарыс Жылқайдарұлының туғанына 350 жыл толуына орай шығарылған. Бидің өміріне қатысты архивтік материалдармен таныстырады. Кітапта Жолбарыс би туралы көптеген аңыздар мен әңгімелер сақталған. Оларда ол қауіп кезінде денесіне тас қару тие алмай қалған батыр және қара қылды қақ жарған шешен ретінде бейнеленеді. Өлкетанушы Жұмақан Қожамқұлдың Бабалар еліне саяхат кітабында және Беу жетісу жері май кітабында бидің жетісу өңірінің тарихымен тығыз байланыста отырып, әулие тұлға ретінде сипаттайды. Жазушы Талғат Айтбайұлының Аңыз боп жеткен абыз кітабында бабамызға өлең жолдарын арнаған. Жолбарыс Жылқайдарұлы қазақ тарихында ерлік, шешендік және әулиелік қасиетімен есте қалған. Оның есімі ел жадында ұлы баба ретінде қалыптасып, ұрпаққа ерлік және патриотизм үлгісі ретінде беріледі. Жолбарыс Жылқайдарұлы туралы мәлімет іздесеңіздер, сіздерді кітапханаға шақырамыз.